Ассалому алейкум, құрметті көрермендер, бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Қарағанды облысының әкімі Қарқаралыға жұмыс сапармен барды, толығырақ бүгінгі топтамада. Қарағандыда 8 жасар қыз баланы жүк көлігі қағып кетті. Бұл жайт Қарағанды Теміртау тас жолында орын алған. Мәдениет саласы бойынша көркем өнерпаздар ұжымының үздік жетекшісі номинациясын күй керуені домбырашылар ансамблінің жетекшісі 22 жастағы жас талант Санжар Әшкенов иеленді. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Ағымдағы жылы Қарқаралы ауданында 94 шақырым жолға күрделі жөндеу жүргізілмек. Сондай-ақ жаңа дәрігерлік амбулаторияның құрылысы басталды. Ауданға жұмыс сапармен барған облыс әкімі Ерлан Қошанов бірқатар әлеуметтік нысандардың тыныс-тіршілігімен танысып, аймақ активінің отырысына қатысып қайтты. Қарқаралы ауданы үшін бүгінде жол мәселесі күн тәртібінде көп қозғалатын өзекті тақырып. Бір ғана Қарағанды Аягөз-Бұғаз бағытындағы тас жолы салынғалы бері жөндеу көрмеген. Соның салдарынан аудандағы Қарағайлы, Бақты, Бесеп ауылдарының тұрғындары қалаға қатынай алмай отыр. Биылғы жыл аталмыш жол жөндеуге аудан қазынасынан 234 миллион теңге бөлінетін болды. Таукен Самұрықтың басшысын тау алдым десе. Соның уәдесін алдым сол жолды салам деп. Саласыңдар ба? Салғандана шебін. Жоқ, көмектесіңдер ме? Саласыңдар ма? Көпірге көмектесеміз. Жоқ, көпірге емес. Ана жолдың үстін шебін салып жасау керек. 46 шақырым. Сол жердің қызығын көріп отырсыңдар ғой, енді оның халыққа да жасау керек. Сондықтан сол жолды жөндеңдер енді. Қарқаралы ауданына қарасты Қарағайлы кентінде де 25 адамға шақталған дәрігерлік амбулатория салынбақшы, сондай-ақ құны 15 миллион теңгені құрайтын Тәттімбет Томар аудандарына жаңа санитарлық автокөліктер алынған. Аудан тұрғындарының денсаулығына оң динамика байқалуда. Өмір сүру ұзақтығы 71 жас. Ауданда медициналық сақтандыру жүйесінің тұрақты ақпарат түсіндіру жұмыстары кеңінен жүргізілуде. Былтырғы жылы 3 мекенге отбасылық амбулатория салынса, биылғы жылы Қарағайлы елді мекендері осындай саламыз деген жоспар. Соңғы жылдар ауданда түберкулезбен ауыратындардың қатары күрт азайған. Ал Бесоба ауылында соңғы 6 жылда бала өлімі мүлдем тіркелмепті. Жергілікті дәрігерлік амбулаторияда 2100 адамға қызмет көрсетіледі. 2010 жылы күрделі жөндеуден өткен аталмыш медициналық орталық толықтай заманауи құрылғылармен жабдықталған. Осыдан 5 жыл бұрын ғана өз жұмысын бастаған жастар ресурстық орталығында қазір 650-ге жуық жас білім алып жатыр. Мұнда дизайнерлік, музыкалық, спорттық тағда басқа 23-20 тұрақты жұмыс жасап келеді. Ауданның әлеуметтік экономикалық дамуына жергілікті кәсіпкерлерді айтарлықтай үлес қосуда. Айса шаруа қожалығының басшысы көкөніс өсіретін жылыжай мен 300 бас ірі қараға арналған бордақылау алаңын іске қосқан. Бұл кәсіптің арқасында халыққа таза өнім ұсынса, бір жағынан тұрғындарды жұмыспен қамту мәселесі де оң шешімін тапқан. Дәл осындай кәсіпкер аудан орталығында 28 отбасыға шақталған жалдамалы үй құрылысын бастап кеткен. Сондай-ақ бизнес иелері бірігіп үлкен мешітте салуды жоспарлайды. Қазір елбасының мақаласы шығып жатыр. Туған жерге туыңды тік деп, соның барлығына алғашқы атсалысып жатқан мен осы азаматтар деп мен ойлаймын. Бірақ мен сіздерге ерекше осы мүмкіндік пайдаланып рахмет айтқым келеді. Туған жерлеріңізге осындай үлкен шаруа жасап жатқандарыңызға. Жалпы айтқанда Қарқаралы ауданының соңғы 4 айдағы экономикалық көрсеткіші 9 миллиард теңгеден асып жығылған. Жұмыс сапары соңында аймақ басшысы аудан әкімдігіне әлеуметтік нысандардың санын көбейту жөнінде нақты тапсырмалар беріп, құрылысы жүріп жатқан спорттық сауықтыру кешенінің барысын өз бақылауына алатындығын айтты. Жанайдар Мәкендастан, Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Қаламызда 8 жастағы қыз баланы КамАЗ маркалы жүк көлігі қағып кетті. Бұл осы аптада орын алған 4-ші жол көлігі оқиғасы. Жан түршігерлік жағдай Қарағанды Теміртау тас жолы бойындағы 15-ші магистральде болған. Бүлдіршін оқиға болған жерде тіл тартпастан қаза болды. Қыз бала қарсы бетке жаяу жүргінші жолағы жоқ жерден велосипедпен өтпекші болған. Алайда жүйткіген жүк көлігі баланы көрмей велосипедімен қоса басып кеткен. Айта кетейік, бұл соңғы 3-4 күнде адам өліміне алып келген 4-ші жол көлігі оқиғасы.
Қарағанды Теміртау тасжолында болған жол-көлік оқиғасы бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 3-ші тармағына сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Мамырдың 21-і мәдениет саласы қызметкерлерінің кәсіби мерекесі. Осыған орай қаламыздағы өнерпаздар мен мәдениет саласының бір топ мамандары марапатталды. Іс-шара аясында 7 түрлі номинация бойынша мәдениет өкілдеріне ақшалай сыйлық тапсырылды. Бұл мереке шаһарымызда қатарынан 4-ші жыл аталып өтуде. Арнайы номинация бойынша марапатталғандардың бірі молодежный мәдениет үйінің күй керуен домбырашылар ансамблінің жетекшісі Санжар Әшкенов. 22 жастағы өнерпаз көркем өнерпаздар ұжымының үздік жетекшісі номинантын иеленді. Ал ансамбль құрылғалы 2 жылдан енді асқанымен домбырашылар репертуарына 20 шақты халық күйін енгізген. Музыкалық ұжым жас балалардан құралған және домбырашылар 7 жастан бастап қабылданады. Қошемет, ең жас номинантымыз. Лауреатам премии Акима города. Біздің репертуарымызда көптеген халық күйлері. Кейіннен болашақта өзіміздің арқа мектебінен Тәттімбет, Қыздарбек, Ақ қыз сияқты көптеген күйші ата-апаларымыздың күйлерін орындауға біз дайынбыз. Қаламызда 3 мәдениет үйі, 21 кітапхана жүйесінің филиалы, 39 аула клубы бар. Оның ішінде жалпы 17 адам марапатталып, 7 өнерпаз бен мәдениет қызметкеріне 100 000 теңгенің сертификаты табысталды. Ұсынылған құжаттар конкурстық комиссияның іріктеуімен қарастырылды. Мұндай шара шаһардағы мәдениет мекемелерінің имиджін қалыптастыру және өнерпаздардың деңгейін көтеру мақсатында ұйымдастырылды. Бүгінгі күні мәдениет саласы қоғамдық өнімге зор әсер беруші болып табылады. Мәдениет саласының қызметі тұлғаның рухани қалыптасуына, мемлекеттік тұғырдың орнағуына үлес қосуда. Қазақ елінің бай мәдениеті қаншама ғасырдан бері жалғасып, уақыт ағымына сай дамып келеді. Алайда ұлттық өнер кейін кезде ескерусіз қалуда. Елбасының рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласына орай ұлттық өнерге мемлекет тарапынан көңіл бөлінсе дейді өнерпаздар. Жаңабек Нарев, Олжас Ғаббасов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Майқұдық елді мекеніндегі 13-ші ықшамауданындағы саябақты жөндеу жұмыстары аяқталды. Енді осы ықшамаудан маңында тұратын бүлдіршіндер жаңа балалар алаңқайына барып ойнайтын болды. Балалар алаңының ашылуына Қарағанды облысының мәслихат депутаттары мен Октябрь ауданының басшылары келді. Іс-шара барысында бүлдіршіндерге тәтті тағамдар ұсынылды. Балалар алаңқайына түрлі спорттық және де ойын жабдықтары орнатылды. Олардың ішінде алтыбақан, сырғанақтар да бар. Аталмыш жоба халық алдындағы әлеуметтік бизнес жауапкершілігі бағдарламасы аясында жүзеге асты. Болашақта қала бойынша жалпы саны дәл осындай 10 ойын алаңын орнату жоспарланып отыр. Выразить всем. Балалар алаңқайын орнату біздің парызымыз болса, енді оны осы қалпында сақтап қалу әрине тұрғындарға қатысты. Осы орнатылған жаңа ойын жабдықтары тек бастамасы ғана, ендігі бірқатар жаңа балалар алаңқайын орнату жоспарда бар. Алаңқайдың ашылып салтанатына саябаққа жақын маңайдағы балалар шақыртылды. Әрине балбөбектер де көздің жауыналар түрлі түсті ойын жабдықтарына қарап тұрмай, бірден сапасын сыннан өткізіп жатты. Балалардың ата-аналары болса жаңа ойын алаң үшін әкімшілікке алғыс білдірді. Салтанат барысында түрлі конкурстар мен ойындар ойнатылды. Сонымен қоса ұйымдастырушылар Экспо 2017 халықаралық көрмесіне номер 54 пен номер 9-ші мектеп гимназиясының оқушыларына 51 билет сыйға тартты. Бұрын соңды мұнда темір ойын жабықтары болды. Оларды біз ата-аналарымыз бізде ойнап тоздырдық. Ендігі орнатылған жаңа ойын алаңқайы балалардың денсаулығына да қауіпсіз. Балалар біздің болашағымыз. Сол себепті балалық шақта олар тек сапалы әрі жақсы ойыншықтармен ойнауы керек. Алаңқайды орнату мен жалпы барлық мерекелік шараға 2 миллион теңгеден астам қаржы жұмсалған. Айта кетейік, бұл сомманы кәсіпкер мәслихат депутаты Сергей Ватько өзі көтерген. Орнатылған жаңа балалар алаңы тек қана саябақтың көркі болып қана қоймай, барлық ықшам ауданның балаларын қуантты. Өте әдемі, мен достармен келіп ойнаймын. Өте күшті. Ойын орындары құрылғалы бері жақсы, көңілдері көтеріліп, үлкен кісілер де демалып отырады, таза, енді алғысымыз шексіз. Қандай көк түсті айналған гол қанады, сол жерде мен достармен ойнаймын. Ол жер маған өте қатты ұнады. Бәріне рахмет! Аяжан Ералқызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды
Хабарымыз жалғастырамыз. Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет және сыбайлас жемқорлыққа қарсы департамент басшысы Әділбек Мұқашев Қарағандыға келді. Департамент басшысы жергілікті әріптестермен және Нұр Отан партиясының өкілдерімен бірге тұрғындардың арыз шағымын тыңдады. Ашық есік күніне 6 адам арызданып келіпті. Күлбақ Майковенованың жұбайында Узинка ауруханасының дәргерлері қате диагноз қойып көз жұмған. Дәргер бауыры ауыратын азаматты туберкулезбен ауыратты бемдеген. Кейін тексере келе дерті анықталғанмен ауру асқынып, былтыр дүниеден озыпты. Бүгінде бұл істі Октябр ауданының соты қарастыруда. Енді оны туберкулез открытый деп жатқызып қойды. Мен қытаны да өттім, флюорографияны да өткіздім, қайсы жер бәрі тазы болып шықты. Даже анау диск қытасы менен оның өзі таза деп шығарды. Сіз открытый туберкулез деп жатқызғаннан кейін олар келіп тұру керек. Олар біреуі келген жоқ қайтыс болған үшін. Қайтыс болғаннан кейін акт смерти алған кезде неуточнённый цирроз печени деп жазып берді. Удай дәріні бергенде печенді отырғызып тастаған. Ашық есік күніне арызданып келгендердің көпшілігі туысқандарының дәрігерлердің қателігінен қаза болғандарын айтып шағымдануда. Бұл шара мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Қайрат Қожамжаровтың тапсырмасымен орындалуда. Агенттік өкілдері бұл істерді Астана, Қарағанды, Павлодар өңірлерінде жүргізуде. Мұнда келгендер дәрігерлердің қателігіне шағымданып келіп жатыр. Сонымен қатар тергеушілердің істі Қарағанда атүсті жаба салатынын байқадық. Біз бұл мәселелерді шешуге арызданушы азаматтарға көмектесеміз. Енді шағымданушылардың істері облыстық мемлекет қызмет істері өкілдерінің қадағалауында болады. Сондай-ақ аталмыш мекеме мамандары күрмелген істің шешілуіне тікелей атсалысып көмектеспек. Жаңабек Нарыф, Олжас Ғаббасов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда мәдениет пен өнерді дамыту мәселелері тақырыбында Мирас қоғамдық кеңесінің отырысы өтті. Күн тәртібінде елбасының болашаққа бағдар, рухани жаңғыру бағдармалық мақаласының орындалу жоспарлары мен аймағымызда өтетін ірі мәдени шараларға дайындық барысы талқыланды. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласында жастарды отан сүйгіштікке бастаған туған жер бағдарламасын ұсынған болатын. Отырысты алғашқы болып сөз алған облыстық ішкі саясат басқармасының басшысының орынбасары Гүлнар Касембаев та аталған бағдарлама төңірегінде атқарылған іс-шаралардың легін баяндап берді. Қазақтың туған жер жобасы, елбасы айтқандай, бұл жалпы ұлттық патриотизмнің нағыз өзегін құрайтын бағдарлама болуы керек. Облысымызда бұл бағытта жұмыс басталып кетті. Біз осы аса туған жер бағдарламасын жүзеге асыруға кірістік. Бұл жұмыс президент әкімшілігінің концепциясына сәйкес құрылды. Бағдарламаның облыс көлеміндегі кураторы облыс әкімі, облыс әкімінің мен аймақтағы бағдарлама жетекшісі болып әкімнің орынбасары Биылғы арқаның ардақты биік қазыдауысты Қазбек бабамызға 350 жыл толып отыр. Атаулы мерейтой қарсаңда Қарағанды облысы көлемінде өтетін шаралардың жоспарын баяндаған облыстық мәдениет басқармасының басшысы орта жүз биін ұлықтау тойы жалғыз Қарағанды емес республикалық көлемде аталып өтетіндігін айтты. Биылғы жылдың республикалық мерейтойлар тізбесіне сәйкес қазақ халқының 17-18 ғасырлардағы ұлы үш биінің бірі көрнекті қоғам және мемлекет қайраткері қазыдауысты Қазбек Келдібекұлының 350 жылдығы атауы өтпекші. Қарағанды облысы бойынша мәдениет және өнер мекемелерінде кітапханалар мен мұражайларда тақырыптық экспозициялық және танымдық 90-ға жуық іс-шаралар өткізіледі. Елбасымыздың биылғы жолдауында айтылған 5-ші басымдық аясында өскелең ұрпақты адамгершілік рухында тәрбиелеу үшін қосымша қадамдар жасау керектігін нақты айтқан болатын. Мирас қоғамдық кеңесінің отырысында сөз алған аймақ жастарының басшысы Мирас Құттыбай бүгінгі жас буынға патриотизмді қалыптастыру бағытында атқарылып жатқан жұмыстарға нақты тоқталды. Бүгінгі таңда Қарағанды облысында 4269 жаста, бұл жаста орташа жаста 29 жасқа шейін, яғни бұл жалпы облыста халық санының 22% құрайды. Бүгінгі таңда саған тұрмыс билеген уақытта ең бірінші жастарымызды жұмыспен қамтамасыз ету керек. Себебі бүгінгі таңда жастар арасындағы жұмыстық саны 5.1% көтеріліп отыр. Былтырғымен салыстырғанда 4.1% көтеріліп отыр. Сондықтан ең бірінші жастарымыз бойында патриоттық сезімді нығайту үшін ең бірінші жастарымызды жаңағы жұмыспен қамтамасыз ету басты мақсаттардың бірі болып саналады.
Айта кетейік, биыл Қарағанды облысы көлемінде бірнеше атаулы мерейтойларды өткізу жоспарланып отыр. Атап айтқанда, Алаш қозғалысының 100 жылдығы, Қазбек бидің 350 жылдығы, Әсет Найманбаевтың 150 жылдық мерейтойлары арқа жұртының мәдениетін бір асқақтатпақ. Бүгін біз қоғамымызға келісім кеңесте осы мәдениет өнер саласындағы жалпы руханиятқа үлкен тың серпіліс әкеліп отырған рухани жаңғыру осы елбасымыздың бағдарламалық баяндамасы негізінде сонымен қатар үшінші жаңғыру жолдауының ел ішіндегі оның атқарылып атқан жұмыстары және болашақта атқарылатын жұмыстарды сараптап арнайы талдап жасап өткіздік. Тамыры тереңге жайылған елдің мәдениеті де тереңде. Елбасының биылғы жолдаған жолдауы мен бағдарламалық мақаласының негізде осы тікелей руханият пен ұлттық құндылықтарды қайта жаңғыртуға бағытталған. Отырысты қорытындылаған кеңес мүшелері де алдағы ауқымды шаралардың аймақ мәдениетінің үдерісіне оң әсерін тигізеді деп тарқасты. Жанайдар Макен, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Қарағанды қаласында арманға жол атты халықаралық марафон өтеді. 3-ші маусым күні жалауын көтеретін байрақты бәсекеге 5000-нан аса адам қатысады деп жоспарлануда. Айтулы шараның алдында журналистермен баспасөз мәслихатын өткізген облыстық спорт басқармасының өкілдері марафон жоспары мен жүлде қорларын жария етті. Шахарымызда өтетін арманға жол жеңіл атлетика марафонына қатысуға қазірдің өзінде 500-ге жуық адам ниет білдіріпті. Сондай қатысам деушілердің тізімінде көрші Қырғызстан, Ресей елдерінің спортшылары да бар. Өңірлік коммуникация қызметінің брифингісінде мәлім болғандай спорт бәсекесіне тігілген жүлде қорлары да қомақты. Өздеріңізге белгілі, бұның басқару алқасы жоғары деңгейде дайындалып жатыр. Жақсы-жақсы қаражаттар қаралған. Баға беретін жүгірушілерге, өйткені өздеріңізге белгілі, Қарағанды облысы спорттың қай түрінен болса да алдыңғы жақта өздеріңізге белгілі. Өйткені біз қазір жұмыс істеп жатқан Қарағанды спорт интернаты кезінде совет одағы болған кезде бірінші ашылған интернат болатын. Марафонның ең ұзақ қашықтығы 21 шақырымды құрамақ. Қатысушылар жасына қарай 1 шақырымдық балапан жарысы, 5 шақырымдық дружба және 10 шақырымдық спутник деп аталатын топтық марафон түрлері болады. Айта кетейік, барлық үміткерлер осы марафон үшін арнайы тігілген спорттық киім киіп қолдарына спорттық білезік тағады. Спортшыларға жүгірушілерге біздің атрибутикалар дейміз ғой, бәрі беріледі. Бұл да бір ескерткіш болып қалатын бірінші марафон бір ескерткіш деп ойлаймын. Сондықтан ең бастысы біз денсаулығымыз үшін, өзіміз үшін керек деп ойлаймын. Сондықтан тағы да айтып отырамын, барша жастарымызды, үлкендерімізді, балаларымызды шақырамын марафонға. Келіңіздер, бірге жүгірейік. Бұл демалыс күн бойы есептеледі. Сенбі күні өздеріңізге белгілі ғой, жаңа жақсы сұрақ қойды, машиналардың жүрісі азая ма, андай мұндай деген сұрақтар. Оның бәрі жаңағы 3-4 сағатқа ешқандай кедергі келмейді. Айта кетейік, арманға жол жүгіріс марафонының жалпы жүлде қоры 4 миллион теңгені құрап отыр. Тағы бір ерекшелігі мұнда дәстүрлі спорт жарыстарындағыдай үш орын емес, алғашқы келген 10 үздікке ақшалай сыйлықтар табысталмақ. Марафонға қатысам деушілер болса, 3-ші маусым күні таңғы 7:30-дан келіп тіркелсе болады. Немесе облыстық спорт басқармасының ресми сайты арқылы өтініш білдіре аласыздар. Қала халқының назарына марафон күні концерттік бағдарлама мен денсаулық бұрыш және білім бұрыш ұйымдастырылады. Онда шараның көрермендері мен қатысушылары тегін флюорографиядан өтіп білім саласындағы тың жаңалықтармен танысады. Жанайдар Мекен, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Шахарымызда 8-ші рет Алай Паруса атты өнер марафоны ұйымдастырылды. Аталмыш шараға қатысуға ниет білдіргендердің саны биыл 200-ге жуықтаған. Балалар үйі мен мектеп-интернаттардың оқушылары ән айтып, би билеп, актерлік шеберліктерін сынады. Аталмыш іс-шара өмір қиындығымен күресіп келе жатқан балаларға үлкен сахнаға жолдама беретін үлкен мүмкіндік болмақ. Марафонға Ерназар Амантаев қазақ қыздары әнін алып келіпті. 13 жастағы Ерназардың көру қабілеті нашар. Жасөспірім бала кезінен Қайрат Нұртастың әнін тыңдап өсіп, бой түзедім дейді. Музыкалық қабілеті жоғары мектеп оқушысы болашақта үлкен сахнаны бағындырып, эстрада жұлдызы болғысы келеді екен. Арнайы дайындалған би ұжымының сүйемелдеуі де бұл әннің көркін кіргізіп тұрды. Мектеп-интернатынан келдік, көзікеміз балаларға арналған. Біз осы сайысқа 2-3 ай болды дайындалғанымыз.
Бұл сайысқа біз әр жыл келіп тұрамыз. Әрине, қиындықтар болды. Енді вокал жағынан да кегезе қиындықтар болып қалады. Бірақ ол қиындықтарды біз жеңіп өттік деп ойлаймын. Воспоминания о родине пронзят щемящей болью сердце. В ушах. Аталмыш марафонда өзінің өнерімен балалар үйінің тәрбиеленуші Нина Вахрушина да көрермендерді тәнті етті. Нина байқауда туған жеріне деген сүйіспеншілігін отаным атты проза арқылы көрсетпек болдым дейді. Бұл байқауға осымен екінші мәрте қатысып отырған жасөспірім сахна алдындағы қорқынышты жеңу әркез оңайға соқпайды дейді. Было, конечно, трудно. Мен проза таңдағандықтан оның көлемі де үлкен болады. Біз бірден жаттап алу қиынға соқты. Сол себепті күнде біртіндеп жаттап жүрдім. Оның үстіне сабағым да болды. Жалпы осы марафонға бір айға жуық уақыт дайындалдым. Шара ұйымдастырушылары жылулықты аса қажет ететін балаларға мұндай байқаулар көрермен ықыласы мен ақ тілектерін алуға септігін тигізеді дейді. Және де тұнып тұрған таланттарын көрсете алмай жүрген тұйық балаларға ашылып қолдау алатын бір мүмкіндік екендігін Валентин Бучин ескеріп кетті. Міне біз балалардың өз қабілеттерін көрсетуге, қоғам қажеттілігін сездіруге ықпал жасап жатырмыз. Өнер сахнасының баспалдағына жаңадан келіп жатқанымен мүмкіндіктер зор екені көрініп тұр. Марафон соңында бағалы сыйлықтармен, марапаттау қағаздармен барлық қатысушылар марапатталды. Бұл байқау өмір тауқыметін ерте кешкен балалар үшін жүрекке жылулық ұялатар шара болды. Айжан Ералқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жүректен жүрекке. Осындай атаумен елімізге танымал Алтын Батыр бишілер тобы қайырымдылық концертін өткізді. Аталмыш топ 1999 жылы құрылған. Бүгінде өзіндік үлгісімен билеу мәнері арқылы дүйім жұртты өзіне қаратқан степ топтың репертуарында түрлі жанрдағы туындылар жинақталған. Мәселен, классикалық балет пен қазақ биінің қимылы, испан фламенкасының жалындығы, сонымен қатар ирландық степ биінің анықтығын үйлестіре отырып, ерекше туындыларды жарыққа шығарған. Степ-топ қайырымдылық акциясын бірінші рет ұйымдастырып отырған жоқ. Олар осы уақытқа дейін бірнеше концерттерін өткізіп, мүмкіндігі шектеулі балаларға көмек қолын созған. Би ұжымының басты қағидасы салауатты өмір салтын сақтану және балғындардың өнерге, спортқа деген сүйіспеншілігін ояту. Наш коллектив пропагандирует. Біздің ұжым балалар арасында салауатты өмір салтын дұрыс ұстануды насихаттайды. Сонымен қоса балғындарды өнерге де баулаймыз. Осының арқасында жас өнерпаздардың өнерге деген құлшынысы артып, жаңа жобаларды жүзеге асыруға өз үлестерін қосады. Біздің ұжым балалардың таңнан кешке дейін ұялы телефон, планшет беттеріне телміріп отыруға қарсы. Себебі оның денсаулыққа тигізер зияны көп. Құрылған күннен бастап би ұжымы еліміздің бірнеше қалаларында 40-қа жуық жеке концерттерін көрермендерге ұсынған. Сондай ақ бірталай халықаралық конкурстарда бас жүлде иеленген кездері де аз емес. Осындай акциялар адам бойындағы рақымшылдық пен қамқорлық қасиетін оятары сөзсіз дейді би ұжымы. Ал бүгінгі концерт барысында жиналған қаражатты мүмкіндігі шектеулі балалардың қолдарына табыстап, еселік сыйлықтарын да тарту етті. Анар Қанатқызы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сондай ақ қаламызда мүмкіндігі шектеулі жандар арасында екінші облыстық спартакиада өтуде. Тірек қимыл аппараты зақымдалған және көзі нашар көретін, сондай ақ есту қабілеті әлсіз жандар арасында өтіп жатқан сайыста облыстың барлық ауданы мен қалаларынан 200-ге жуық спортшы бақтарын сынауда. Толығырақ тілші тарқатады. Дінмұхамед Али Ақпаров Сәтбаев қаласынан келген спортшы. Ол бүгінгі сайыста жеңіл атлетика бойынша 100 және 200 метрлік қашықта бақ сынамақ. Сондай ақ ол үстел теннисінен де өнерін ортаға салады. Спортшы қанша жерден арбаға таңылғанымен оның қажыр қайраты қамшылап, салауатты өмір сүруге талпындырады. Спорт бізге өте керек. Біз өткен денсаулығымыз мықты болу керек деген сияқты. Осындай мероприятие өзімізге жасалып тұрса, біз өзіміз тоже қуанып, спортқа ынтамен қатысамыз, ниетіміз жақсы болады. Үйден де шығамыз деген сияқты, социальная реабилитация адамдар өздері жақсы дейді. Бұл тоже өте көмек, өте жақсы. Жарысқа облысымызға қарасты қала мен аудандардан 200-ге жуық мүмкіндігі шектеулі жандар келген. Олар үстел теннисі, жеңіл атлетика, шағын футбол сынды спорттың 5 түрінен өзара сынға түспек. Үздік деп танылғандар ағымдағы жылдың 42 айында Атырау қаласында болатын республикалық спартакиадаға жолдама алады.
Никаких поблажек делать. Сайысқа қатысушы мүмкіндігі шектеулі жандарға ешқандайда женілді қарастырмаймыз. Олар бұл жерде спортшы. Сондықтан бәрін тең дәрежеде бағаланып, жинаған балдарына қарай үздіктер анықталады. Жарыс сонда арнай облыс әкімінің кубогымен және төсбелгі мақтау қағаздармен марапатталады. Бұл жандар үшін спорт бірінші орында. Себебі олар дене шынықтыру арқылы нығаятындығын, дертін жеңіп, жетістіктерге жететіндігіне мол сенім білдіреді. Бұған дәлел бүгінде халықаралық бәсекеде есесін жібермей, еліміздің абыройын асқақтатып жүрген осындай жандар қаншама. Анар Қанатқызы, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамызға келіп түскен айшықты ақпараттардың легіміне осындай болды. Қандай да маңызды жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайттан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Аман сау болыңыздар.